Күн шерфеңіз қайырлы olsun. Бүгін августың 8-і базар ертесі ве Қырым-Ишғалінің 893 күні. Эфирде заман. Русия Қырымға қошма арби техниканы кетірді. Ерлі сакинлерінің сөзілеріне көре техника керіч паром кечетінден кетірілді. Русия Федерациясының селялы құветлерінің бұйы карабалар колоннасы шерден кечті. Шатларының айтқанларына көре Ярамаданның бір қач регионында блокпостлар тікленілді. Русия арбийлері ишғалтілген Қырым еле Мемурий сыныры янында ерлешті. Украина сыныржыларының малюматына көре сынырда тахминен 1 километр yüksекlikте Русия селялы құветлерінің 8 Ми-8 вертолетлары учайды. Ишғалжилер позициясына арби техника кетірілді. Шымдыки вақытта Каланчак незарет ноқтасында кечув бүтінлей қапатылды. Чаплынкада тек Қырым тарафына кечмеге мүмкін. Чангарның кечіті есе екі тарафта чалышмақта. Сынырда есе арабалар uzun невбетке тізілді. Чаплынка кечет ноқтасында араба юрышы ашағы севеде 3 саат içinde 10 араба кечмекте. Русия кеметі вазиетіні иза атламай, Украина арбі мутихасылары есе вазиетіні огрене. Вони там з глузду з'їхали вже давно. Тому все може від втрати інтернет-з'єднання з базою до будь-чого. Я не знаю. А ми їздимо тільки раз на рік, тільки батьків провідати і все. У меня там родители, мне хотелось бы их чаще видеть, но так как у меня получается с работы, что я вырываюсь очень редко, а тут еще помимо закрывают границы, об этом не ведано, не слыхано, и так получается, то, конечно, я еще реже буду ездить. Базар күні ишғалтілген Қырым еле Мемурий сынырында юзлерден инсанларны Ярамадаға кечірмеділер. Иштимаи ақ құлынжылары шуны білдірелер ке, бойле алға инсанлар апансыздан қалғалары үшін шашмалады. Русия гумрук хізметі саба саат 5-тен чалышмайды. Инсанлар аяқта 8 саат тұрды. Олар не Қырымға кіріп оламадылар, не де кері қайтып оламадылар. Чүнки Новоалексеевкадан трен билетлері йоқ еді. Бір қач сааттен сон Чангарға кірішіні ачтылар. Туристлер кечув ноқтасындан кешкенде қалабалық пейда олды. Бір қач саат ачық күнеште тұрған ачулы инсанлар камераға менфи янашты. Журналистлердің бірісіне камерасыны сындырмаға істеділер. Базалары инсанларының Мемурий сынырындан ярымай кечмесі үшін Украина тарафыны қабатлады. 15 минут и прошли 15 минут. Это же количество людей прошло за 15 минут. И здесь 2 часа стоим. 2 часа уже. И детей мне очереди провели, никто не против. Но надо же организовать как положено труд, а не позориться. Стыдно просто за Украину. Берите свою пластмасску отсюда, вам сказали. Идите в другой бок поснимайте, там где-то, идите отсюда. Свою пластмасску в натуре, как мы ее разобьем. Девушка, давайте собирайте манатки свои, идите снимайте в другое место. Девушка, вот хорошо, что здесь забор. Я найду ваш канал. Жанкой районында көрініві Славян ве Русия Федерациясының байрағы еле олған камуфляж урбалы дорт инсанны қыдыралар. Олар тахминен 30-35 яшындалар. Янларында силя бар. Қырым кой ве шерлерінде оларының алиметлері еле бияннамелер тарқатылды. Интернетте есе Қырымда қачқан силялы дезертерлер ақында малюмат пейда олды. Пычылған орман, бозылған экосистема ве тарихи мирасқа жанаварлық мұнасибет. Ахяр живарандаки упа кой сакинлері бір вақытлары гуль ачқан Қырым территориялар бірісінде башлаған құружилық ішлеріне шекететелер. Айтқанларына көре анда палы коттеджлер құрылажақ. Та яқында анда Учансув күчіжік суни голь бар еді. Бұнен бәрі тіреклер осе ве археологлар чалышайды. Бүгін есе анда құружилық ішлері кете. Обращаю внимание, вот посмотрите, вот этот культурный слой, видим глиняную посуду, да, то есть очевидно произошло вторжение в культурный слой. Вот сюда смотрим, вот, пожалуйста, да, то есть на какой-то глубине здесь зацепили уже культурный слой. То есть вот она работа без присутствия археолога. К чему приводит? Все детство, моих детей, теперь моих внуков просто оборвалось на месте. Есть вероятность, что мы теперь больше, после того, что здесь натворят, вообще сюда не зайдем.
И так в деревне делать нечего. У нас нет ни стадионов, ни спортплощадок, никаких клубов, ни спортивных, ни развлекательных, ни хореографических, ни вокальных. Ничего нет. Что здесь творится, мы до сих пор понять не можем. К чему это все идет? Для чего это все делается? Почему мы это все хотим защищать? Нам никто не помогает, нас никто не слышит. Вопрос, почему, когда начнут все заниматься своей работой? Қырым шарқының пляжларындан тонналарнен улю балық шығарыла. Түшкіріблер нәтижесінде Мысовая Кую Вещолкина пляжларында дениз суында зарарлы мадделер белгіленді. Пляжларда ялдамаға ясақ етілді. Ерлі мемориетінде білдіргенлеріне көре, балықның өлімі адейшей. Чүнки дениз пек қызғаны себебінден кислород севиясы түше, оның үшін балық боғылып ялыға келе. Базар күні Сувдақ районының Ворон күйінде көйдешлер көрішіві кечті. Көрішівді инсанлар самими лақырдылар ве сүргінліктен евел көйдешлерінің аяты ақында қатыралылардан ғайры бүгінгі күннің вазиетіні, тіл ве медениетіміздің сақланылмасыны музакере етті. Көйдешлер сүргінлікте иляк олған инсанлар ве қанунсыз шекілде сербесліктен марум етілген ватандашларымыздың азат етілігі үшін дуа оқыдылар. Таврия Милли университеті кіріш компаниясының бірінші қысымның екінленмесіні қайдеті. Сәділештірілген система нәтижесінде бюджет əsasында университетінің бірінші курсына 200 талебе қабыл етілді. Кележекте есе коммерцияда оқымаға істегенлерінің кіріш весиқалары қабыл етілежек. Оқу фюрту хадимлерінің білдіргеніне көре олар ой саят қабилетіні избатлады. 1 сентябрь күні университетке кірген 600 талебе бекленілі. Киев мерkezінде Қырым татар нағмелері алтында Таврия Милли университетті кіріш компаниясының бірінші этапның екінленмесіні қайдеттілер. Та июль айында көчкен оқу фюртының ішіне пара бармы, жоқмы белледі гіледі. Абитуриентлер кіріш компаниясы ақында оның башланмасына 2 hafta қалғанда білділер. Бүгін есе мұнда бюджетке кірген студентлерінің сайысыны белгілейлер. Мы набрали по итогам вступительной кампании в совокупности около 200 человек только на первый курс. Это через набор, через экзамены, коммерческий набор. У нас на некоторые специальности был конкурс по 3 человека на место. У нас подали 30 человек нам заявление не крымчан, а, например, других донбасских вузов. Университетте 12 факультет озишны ғайрыдан башлады. Олардың арасында философия факультеті бар. Бұл факультетте Қырым сакины профессор Александр Горбань елбашчылық еті. Мы свою нишу займем. Даже в городе Киеве, в столице Украины. У нас будет своя ниша. Мы ее продумаем сейчас, эту концепцию. Это будет не чистая философия, не чистая культурология. Возможно, будут какие-то крымские контексты, культурологические, этнические, политологические и так дальше. Бір ярым ел әвелсі о Қырымны теркетіп, пайтақтың университетлерінде çalışайды. Ләкин Қырым али оқу фюртына редетіп оламады. Это вот здесь, это в сердце, понимаете, когда ты находишь частичку Крыма в Киеве, то уже это как вырвать свое сердце. Я готов бросить все и быть здесь, просто по призванию души. Виктория Мельниченко четел филология факультетіне оқымаға кірді. О Херсондан келді. Айтқанына көре, Қырым университеті она башқаларға баққанда да мерақлы олып көрінді. Про цей вуз я дізналась, в принципі, не так давно, майже перед вступом. Дізналась те, що вони переїхали з Симферополя. Дуже цікаво, і я вирішила спробувати подати документи. Про цей вуз знаю дуже мало чого, але факультети самі мені сподобались, і відгуки також. Ләкин хошсыз меселлерсіз оламай. Авта әвелсі тасил назерлігі ижғалтілген территориядан Таврия Милли университетке кечмеге істегенлер үшін бюджет квотаны 10 кереге екселтті. И, на мой взгляд, это неправильно. Это большая политическая ошибка, потому что то, что здесь сейчас происходит, то, что начали работать здесь эти вузы, это не просто символ того, что Крым и Донбасс украинские. Это в том числе здесь должны родиться и студенческие, и преподавательские коллективы, которые потом, возвращаясь в Крым и на Донбасс, возьмут на себя основную тяжесть работы по исправлению всего того, что там творят сегодня оккупанты.
Ректор Владимир Казариннын білдіргеніне көре, атта бойле шариатлерде университет өзішіні девам ете білді. Шымды коммерцияда оқымаға істеген абитуриентлерінің весиқалары қабыл етіле. Ректорның такмиллеріне көре 1 сентябрь күні ТМУда 600 студент олажақ. Кірішні тоқтатмай жақлар ве баргеджи университетте 2000 инсанны беклейлер. Роман Спиридонов, Асан Эминов, Заман, АТР. Истанбулның Еникапы районында бұйық митинг кечті. Президент Эрдоғанның демократияға қол тұтмақ ве девлет авдырылмасының ұнтылуыны такбих етмек тішібісіне бинлерджи инсанлар топлашты. Митингте милетлерінің демократик фырқасындан ғайры эпысы мухалиф фырқалары иштирак етті. Демократик фырқаның азалары митингке давет етмеділер. Хакимет оларыны Курдистанның ясақ етілген үш фырқасынен аляқа алғанында қабатлай. Hatırlatam, Garp, Kutlevi yakalanuvlar için Erdoğan'ın rejimini tenkit etti. 15 Temmuz'da esaret ve zillet kabul etmeyeceğinizi namlulara göğsünüzü dayayarak, tankların önüne yatarak, uçaklara ve helikopterlere dahi hamleler yaparak bil fiil gösterdiniz. Hani ne diyor İstiklal Marşımızda? Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Avrupa Birliği'nde idam yokmuş. Konseyde yokmuş. Şurada yokmuş, burada yokmuş. Amerika'da var. Büyük bir çoğunluğunda var. Japonya'da var. Çin'de var. Bugün dünyanın büyük bir çoğunluğunda var. Onlar da olunca oluyor da gerekirse burada zaten 84'e kadar vardı. Ondan sonra kaldırıldı. Bu millet egemenlik kayıtsız şartsız milletin olduğuna göre eğer böyle bir kararı veriyorsa öyle zannediyorum ki siyasi partiler de bu karara uyacaktır. Rusия спортчылары Рио-де-Жанейроға бармай жақлар. Халқара паралимпик комитеті Русияның азалығыны тоқтатты. Тешкелетта білдірелер Сочиде Олимпиада вақтында спортчыларының пробалары денештірілген еді. Бұна избат бар, яқын вақытта оларны яныдан тешкережеклер. Комитетте білдірелер Русияде допингке қаршы системасы толысынен ялан ве хабаржылық асасында құрылған. Это очевидно, что Паралимпийский комитет России не способен гарантировать соблюдение антидопинговых правил, установленных Всемирным антидопинговым агентством. И это значит, что он не может полностью исполнять свои обязанности члена Международного паралимпийского комитета. В связи с этим управляющий орган Международного паралимпийского комитета принял решение исключить Паралимпийский комитет России из своего состава. Бу ise соңки хабарымызды нефбеттікі заман эфирінде Ескендер Меметов тазем алиматларынан пайлашачак. Көрішмек үзре.